Сәлем, досым! Подписаться батырмасын басып, видеоны толықтай қара. Рекорд жаңартқым келеді. Аша Матайдың жеңгесі жас жігітке тұрмысқа шықпақ па? Әнші әрі актриса Жарқынай Ханаим жеке өміріне қатысты сұрақтарға жауап берді. Айдар Асқарбекпен алғашқы некесі сәтсіз аяқталған Жарқынай оқырмандарының ерекше сауалдарына жұмбақтап жауап беріп, қызықтырып қойды. Тұрмысқа шығатын ойыңыз бар ма? Ол ер азамат қандай болу керек? Деген сұраққа өнер иесі: «Өткен және болашақ жайлы әңгіме айтқым келмейді. Бұйырғаны болады. Кім керек екенін білмеймін әлі. Бірге тамашалайық. Өмірім сериалдан да қызық», – деп жауап берді. Бүгінде жасы кіші жігітке тұрмысқа шығу сәнге айналғандай, актриса да өзінің қалыс қалғысы келмейтінін жеткізді. 1997 жылғы жігітке тұрмысқа шығасыз ба деген оқырман сұрағы да жауапсыз қалмады. «Рекорд жаңартқым келеді. Сіз кәрі екенсіз, ренжімеңіз», – деп жауап қатты өнер иесі.